Армағайын, ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын. Ақ түйенің қарны жарылған күні біздің тікелей эфирдегі байланыс нөмірімізге хабарласып, бір-бірлеріңізге деген жылы лебіздеріңізбен ақ тілектеріңізді жаудырсаңыздар болады. Себебі біздің байланыс нөміріміз 95577, 95588, Астана қаласының коды 7172. Ал енді бүгінгі тақырыбымыз біздің жалпы ұлттық тәрбие жайлы болмақ. Сондықтан да бүгінгі қонақтарымызбен бірге таныстыра кетейін. Майра Ілиясова, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет, парасат ордендерінің иегері. Қош келдіңіз, Майра апай. Қош келдіңіз. Тамаша, әрі қарай бізде тұрған Калима Нұржігітова әже, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Әрі қарай бізде Ұлан Үмітқалиев, этнограф маман. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Ал енді біздің кішкентай ғана бүлдіршіндеріміз, балалар, Ләйлім Рысқали 9 жаста, Айым Шапағат 10 жаста және Тұрғара Асхат 11 жаста. Балалар, қалдарың қалай? Жақсы. Тамаша. Ал, Майра апай, ең алғашқы сауалым өзіңізге болғалы тұр. Жалпы, Наурыз мерекесін қалай қарсы аласыз? Сіздер гастрольдік сапарда көптеп жүресіздер. Наурыз мерекесіне сахнада боласыздар. Иә. Қалай? Әр жыл әртүрлі. Биыл мен Астана қаласында қарсы аламын. Енді жалпы Наурыз ол ұлы мұсылман халқының Наурызы. Өте өз басым өте асығып күтемін, өйткені жердің бәрі бусап, көгалдар көріне бастайды, ағаштар жасыл қалпына кіріп, бір айналаның бәрі күн шығып, бір керемет жердің өзі бусап, бір керемет сондай келбетке бөленіп, сондықтан мен жалпы өте жақсы көремін. Жалпы Наурызда таңертең ерте тұрып, атып келе жатқан күнді көрген жақсы дейді. Әрине. Мен жалпы өзім жұлдызнамаға өте сенем, мықты белгілі астрологтардың пікірімен санасам. Ал бүгін мен түнде өте жай жаттым, 2:30-нан кете ұйықтадым. Таңертең сол ерте күннің шыққанын көріп ұйықтап қалдым. Бірақ оянсам, күн жарқырап тұр екен. Наурыздағы ауа райы дейсіз ғой. Иә, сосын енді Наурызда мынау әр мұсылман елі өте көп қой, біздің шығысты жайлаған. Бүгін мен бір өте тамаша, маған не келді жаңағы хаттама ма, сәпшеңнен? Иә, хаттама. Хаттама келді. Сонда бұл сондай Наурыз күні жылдың басы және көк тас жарылған күн деп. Иә, Самарқанның көк тасы ерген күн. Иә, Самарқанның берген тас ерімейді, бірақ жарылуы мүмкін. Сондықтан соған таң қалып қалдым, және бүгін реніш болса, бір келісілмей жүрген шығар болар, біреуді ренжітіп алдым ау десем, сол адамнан неге сұрауға болады екен. Сондықтан жұмыс бабында саған көбірек ұрыссам, кешірім сұраймын деп болады. Дәл осы мерекеде жалпы көрісу күні деп жатады, Наурыз мерекесі жаңа жыл деп жатады, жаңа барлық дүниенің жаңарып жататын уақыты, сондықтан мен де осы жерде апамнан кешірім сұрағым келемін. Біз екеуміз бірге жұмыс жасаймыз. Иә. Менің оң қолым көп жұмысыма көмектеседі. Арт директор дейді ғой қазіргі тілмен. Сондықтан бірімізден біріміз кешірім сұрап жатырмыз. Сондықтан да иә. Құрметті көрермен, бұл жалпы ана мен баланың арасындағы үлкен махаббат, ана мен баланың арасындағы үлкен жұмыс. Сондықтан да көрермендер бізді түсінеді деген ойдамыз. Үлкен рахмет сізге, Майра апай, келгеніңізге, қолдағаныңызға үлкен рахмет. Жаңа жыл құтты болсын. Иә. Жалпы енді ұлттық тәрбие деп жатырмыз. Ұлттық тәрбиені жалпы қалай түсінесіз? Жалпы, егер жалпы тәрбиенің бәрін ұлттық тәрбиеге ауыстырса керемет болар еді. Қазір өкінішке орай біздің мынау жаңашыл, қазір мысалы ұлттық әндерден гөрі эстрада белең алып жатқан сияқты, біздің жалпы тәрбиенің бәрі Еуропаға, Ресейдің мына орыс халқының тік мінез, тік сөйлейтін, үлкендердің алдынан кесіп өту, үлкендерге қатты сөз айту, жетіп сөйлеу, әке шешесін қарттар үйіне апарып тастаудың бәрі өкінішке орай біздің елімізде де анда санда болса да көрініп білініп қалады. Сондықтан жалпы ұлттық тәрбиеге мен өз басым өте жақсы қараймын. Өйткені біздің бабаларымыздан ата бабаларымыздан, ұлы ата бабаларымыздан қалған тәрбие, ол керемет тәрбие, ол үлкен мектеп. Сондықтан сол тәрбиеге біз жастар дайындауымыз керек. Мысалы, біреулер айтады, балабақшадан тәрбиені бастау керек дейді, біреулер айтады, мектептен бастау керек дейді, кейбіреулер мұғалімдер дайындау керек дейді. Мен оның бәріне қарсымын. Жалпы тәрбиенің бәрі әрине ата мен анадан беріледі, әже мен атадан беріледі.
негізі мен бір оқытым бір жерден ұмытып тұрым кім жазғанын, бірақ баланы ананың сәбидің құрсағында жатқанда тәрбиелеу керек екен. Апа, мынау құрсақта жатқан сәби бәрін сезіп жатады екен. Домбыра қойып берсе, күй қойып берсе, қазақтың әнін болса тыңдайды екен. Жалпы қай тілде сөйлесе де тыңдайды екен. Иә, тілі бәрін сезіп жатады екен. Сондықтан ана өзінің ішінде құрсағындағы сәбимен сөйлесіп жату керек екен. Сенің көңіл күйің қалай? Мен міне таза ауаға шықтым, саған таза ауа жұтсын деп. Мен саған мынау міне әдемі бір қазақтың әуенін қойып жатырмын, сен тыңдасын деп. Қалың қалай, көңіл күйің қалай деп сөйлесіп отыру керек екен. Соны оқығанда мен таң қалдым шынында да. Сондықтан біз тәрбиені ананың құрсағынан бастауымыз керек. Анаға байланысты көп тәрбие. Енді ата мен әженің тәрбиесі деген маған өте ұнайды. Оны жасыратыны жоқ, осы ата мен әже тәрбиеген ұл қыздың бәрі қазір біздің бетке ұстар. Қыздарымыздың тек қана бір димашты алатын болсақ, ата әжесі тәрбиелеген балапанымыз. Сондай көп қой, айта беретін болсақ өте көп. Олар қазақи болып өседі, қазақ тілін жақсы меңгереді. Сондықтан ұлттық тәрбие деген ол керемет нәрсе. Ұлттық тәрбиеге байланысты оқулықтар шығу керек. Ғалымдардың құлағына, алтын сырға, этнограф ғалымдардың деп. Одан кейін ұлттық тәрбиеге байланысты небір ойындар орындалу керек, оқулықтар арнайы шығу керек. Біз сияқты кішкентай балалармен көбірек жұмыс жасаймыз ғой. Әнімен болсын, конкурстар болсын, ұстаздығымыз бар. Соның бәрінде де ұлттық тәрбиеге өте көңіл бөлуіміз керек. Тамаша, нағыз керекті ақпаратты бөлістіңіз. Қымбат көрермен, біз тікелей эфирдеміз. 95-55-77, 95-55-88. Біздің тікелей эфирдегі редакциямыздың нөмірі Астана қаласының коды 71-72. Бізге хабарласыңыздар. Ал енді ары қарай бізде тұрған Камила, иә? Халима. Халима жеміз. Апа, жалпы айтыңызшы, ұлттық біздің жастарымызға, ұрпаққа Наурыз мейрамының беретін қандай қасиеті бар? Наурыз мейрамын беретін, жаңа айтып отырсыздар ғой енді. Өте инновация, бір-бірімен кешірім сұратын етіп тәрбиесі өте мол деп есептеймін. Енді жастарымыз қазір бұрынғыдай емес, имандылыққа, жақсылыққа бәріне тәрбиеленіп келе жатыр. Мен соған қуанамын. Бір бала қазақша өлең айтса, қазақша сөйлесе, мен өте қуаныштымын. Балаларым, немерелерім бәрін мен енді шамам келгенше өзімнің бұрынғы алған тәрбиемнен, ата ененің қолындағы алған тәрбиеден тәрбиелеп жатырмын деп ойлаймын мен. Сол өте Наурыз айы қазақтың ұлттық дәстүрлі несі ғой енді. Тон жібейді дейді, қазақта ақмол болсын деп аузым таққа тиеді. Тәуелсіз естеледі солай деп ойлаймын мен. Тамаша. Халима апа, сіздер жалпы біздің студиямызға Наурыз көжені дайындап алып келіпсіз. Өзіңіз дайындадыңыз ба? Өзім дайындадым. Тамаша. Ұрып тұр ғой апаңыздан айтқан Наурыз. Мен өзі келін болып түскелі 50 жыл болды, сол 50 жылдан бері осы Наурыз көжені. Кейін өзім қай уақытта бұл совет үкіметінің уақытынан бастап әуелі су құямыз жолда жатады ғой жеті нәрседен. Жалпы жеті түрлі дейді ғой, бірақ сіздің қандай әдісіңіз бар осы? Мен су құямын, сүрлінен дайындаймын, сүр саламын, қаз саламын, сосын жаңағы күріш саламын, картоп саламын, сосын сүт құямын. Тамаша, ал енді біздің балапандарымыз да үлкен кісілеріміз де Наурыз көжені дәмін татқысы келіп тұрған сияқты, сондықтан мен барлықтарына балапандарымызға да дауыс деңіздер. Ал мінекей, Наурыз құтты болсын балалар. Қабыл салып. Дәмнен алыңыздар, ауыз тиіңіздер. Мен кішкене араласып жүрмін. Тамаша. Апамыз сапырып сапырып жіберсін, иә. Бісміллахиррахманиррахим. Қандай дәм, сүрленген еттің дәмі. Болсын деп. Мынада ерекше дәм шығып тұрған қазы. Қазы керемет екен. Иә. Өзіңіз көрсе піскен шешкен шығарсыз апа. Онша жемей тұрсыз ғой. Немерелеріме бәріне. Бүгін екі немерем әкетті, университетке әкетті біреуін. Сосын өзім бүгін. Менде бүгін барып Наурыз көжені жасамасам. Сосын келіп, менің Наурыз көжемді дәм татып кетесіз. Ал енді аға, жалпы Наурыз мейрамының жалпы халыққа берері мол. Этнограф ғалым ретінде Наурыз мерекесі туралы айтып берсеңіз. Енді армысыздар, құрметті көрермендер, мына балақайлар деп айтам, амандықтың сәлемінің артықшылығы жоқ қой. Мынау келіп жеткен ұлыс мерекесі құтты болсын. Наурыздан бұрын халқымыз ұлыс оң болсын, ақмол болсын деп жатады. Ұлыс деген сөз анау көне дәуірлерден келе жатқан мұсылмандыққа дейінгі тіпті мынау елді халықты ұлыс деп атаған. Сондықтан да ұлы елдің ұлы мерекесі деп аталады бұл. Сондықтан да бұл мына
жаңа Майра әпкеміз айтып жатқан, апамыз айтып жатқан шаруалардың барлығы оң. Сонымен бірге бұл мына қайта өмірге келумен бірдей. Қыстан шығу, мына 14-ші Наурыз күнінен бастап 22-шісі. Жалпы осы бір уақыт бір үйлер ашақ болып есептеледі халқымызда. Мына жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің өздері шағы дейді аталарымыз, бабаларымыз. Бұл жуанның жіңішкеру деген дені сау адамның әлсіреуі, жіңішкенің үзілуі деген әлсіз кәрі құртаң адамдардың сондай. Ол дүниеге аттану мен Құдай сақтасын сондай дүниені айтады. Қыстан аман есен шығу, қайта өмірге келу. Сондықтан енді мына Наурыз көже жасап жатыр апамыз. Бұның барлығы жалпы қыстан енді шықтық, енді өлмейміз. Осы бір өлі арашақтан өтіп кетейік деген мақсатта әлгі қалған қазы-қарта қаптың түбінде сүр болса сал, қалған тары бидай дәнді дақыл болса салыңдар, құрт болса салыңдар деп барлық қолында барын салып, қаптың түбін қағып тұрып, соның барлығын жасаған. Сосын енді бұл жерде міндетті түрде бұны қарынды толтырып алып көже іше беру емес, бұның мән мағынасы осы бір уақытта адамдар бұйығып үйде жата бермей, ана үйден мына үйден бір бірінен араласып, қауқылдасып, әңгіме айтып, өлең айтып, араласу нәтижесінде қан жүріп, бір бірімен араласу нәтижесінде осы бір өлі арашақтан өтіп кету үшін бір кезең болады осы кезеңде. Сондықтан да бұл Наурыз мерекесінің мән мағынасы өте зор. Әлгі кешірім сұрау деген сияқтының барлығы бұл өте орынды дүние. Ал енді бұл үлкендердің жасайтын тірлігі, ал біздің балаларымыз Наурыз мерекесінде не істейді? Қалай тойлаған жөн сонда? Енді ол жөнде мен айтатын болсам, жалпы тағы да көне дәстүрлерге келетін болсақ, мен өзім мамандығым археолог. Мына далада археологиялық қазба жұмыстарын жүргізгенде осы сақ бабаларымыздың замандарында мұрт тобылар деп аталады тасмола мәдениетінде. Біздің орталық Қазақстанда, шығыс Қазақстанда кең тараған күншығысқа бағытталған тас тізбектер, 200-300 метрге дейін созылған тас тізбектер болады. Соларда екі жерінде жағылған оттың орындары, сосын жылқының сүйектерінің қалдықтары, қыш ыдыстар, осындай ақ құйылған ыдыстардың органикалық қалдықтары табылады. Яғни сол жерде жаңағы Майра апамыз айтқан сияқты атып келе жатқан күнді қарсы алатын болған кімде кім ұлыстың шапағын қарсы алатын болса маңдайымен оған ұлыстың құты дариф деген болған. Сондықтан да екі жерге от жағылатын болған. Әлгі орындары бар оттың орындары. Екі оттың ортасынан өтетін болса рухы тазарады деген сияқты. Жалпы оттың қызметі ол бір түрден екінші түрге айландырушы. Қараңғыны жарық қылады, шикіні пісіреді, суықты жылытады, арамды адалдайды деген сияқты қасиеттері бар. Сондықтан да жаңағы бұл негізінде тағы да көпшілікке ұсынайық деп жүрміз, бұл театрландырған көрініс болатын болған. Қыстың образы бұл қалтырауық қамыр кемпір, ақпан тоқпан деген ұлдар болатын болғанда, ал жылылықтың, жаздың образы өтпейкеш әзмірза дегендер болған. Сол екеуі шайқаса отырып, ақырында жылылықтың, жаздың образы жеңіп, қыстың образында кемпір мен балаларын жалбыр жұбыр киінген қуып жіберетін болған. Бұл қыс кет енді, біз жаз келді, жадырап жаз келді, өміріміз жақсарат деген сияқты мағынада. Сондай ойын түрлерін жаңартуға болады балаларға. Енді үлкен не істесек, бала соны істейді ғой. Болашақта енді жаңағы қазақтың барлық дәстүрлерін әлгі бесікке салу барлығын осы Наурыз мерекесінде жасап жатамыз. Негізінде өзіне тән лайықты бір атқарылатын шаралары бар. Оларды шынымен жаңа Майра апамыз айтып тұр. Әлгі насихаттау жағы, сол жөнінде кітаптар шығару біздің алдағы міндетіміз деп ойлаймын. Тамаша. Алдыңғы дөңгелек қалай жүрсе, артыңғы дөңгелек те дәл солай жүретін. Тамаша. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Эфирдесіз, айта беріңіз. Мен сіздерді 22 наурызды бүгін қасиетті мерекесімен құттықтағым келеді. Әр отбасыға бақ тілесе, несібе ақ мол болсын деп денсаулықтарыңыз болсын деп тілеймін. Рахмет. Құттықтап қана қойдыңыз, иә? Жақсы. Сіздің де наурызыңыз құтты болсын, ұлысы оң болсын, ақ мол болсын дейміз. Тамаша, ал енді аға айтыңызшы, жалпы ұмыт болып бара жатқан Наурыз сияқты біздің қандай дәстүрлеріміз бар? Енді бір тақырыпта осындай бағдарламада көп айтуы мүмкін емес, бірақ мен нақты айтатын болсам, мынау көрісу мерекесі негізінде батыс жақтыкі деп айтылады, бірақ бүкіл қазақ халқының дүниесі ол. Әлгі біздің барымызды, нәрімізді, тамырымызды үзген сияқты бұртылдатып қиып-қиып тастаған ғой. Мынау мен айтарым, көрісу мерекесін бүкіл қазақ болып жасау керек. Өйткені тарихтың өзінен қарасақ, Абайдың өлеңдері бар, жазғытұры дегенде. Жазғытұры қалмайды, қыстың сызы масыздай құлып тұрар жердің жүзі дегенде. Сонда да қауқылдасып кемпірмен шал көрісіп, мауқын басып дейді, осы көрісу мерекесі туралы айтады. Сосын Жүсіпбек Аймауытовтың өзінің әңгімелерінде айтады, күнікейдің жазығы дегенде.
Баяғыда біз жеті шатыр қаласында 1920 жылдары Наурыз мерекесін қарсы алдық дейді. Қазанға көже қайнаттық, жылқының басын салып дейді. Сосын ескінің дәстүрімен көрісейік деп барлығымыз көрістік дейді. Бұл жалпы бүкіл қазаққа тән дүние болған, бірақ жоғалып кеткен. Бұл көрісу деген не? Біздің осы жас балалардың тіпті ата-анасының құшағына кіреді. Ал біз үлкен ер азамат болып әке-шешемізді кейде ғана бір құшақта жатамыз. Ол кісілер немерелерін құшақтайды. Осы бір сәт қой. Ата-анаңа барып құшақтап, әлгі ұрсысқан, жанжалдасқан адамдар болса, кешірім сұрап жататын болса, бұл өте бір қайтадан жаңғыртатын дүние. Бұны бір әлгі негізі ұлыстың ұлы күні 27 наурыз бен 14 наурыз екі мереке деп қарауға болмайды. Осы 14-тен бастап жалғаса беру керек жаңағы ұзақ. Тамаша. Сосын келесі бір жалғастыратын дүние бұл әлгі келіннің сәлемсі алуы. Осы балалардан бастап құлақтарына құю керек. Тек бір оңтүстіктің халқы ғана келінге сәлем салады деген сияқты қалыптасып қалған. Әлгі көрісу батыста сәлем салу келін оңтүстікте деп. Осы дүниені бүкіл қазақ жасау керек. Осы кішкентай балақайлардың құлағына құю керек. Біз тікелей эфирде болғандықтан біздің уақытымыз өте тығыз. Ал енді біз балапандарымызға өтсек, айым айта ғой, сен жалпы Наурыз көжені жақсы көресің бе? Иә, өте қатты жақсы көремін. Маған Наурыз көже өте қатты ұнайды. Анаңмен немесе әжеңмен бірге Наурыз көжені дайындайсың ба? Әрине, мен ас бөлмеде әртүрлі тамақтарды дайындағанды ұнатамын. Сондықтан да мен Наурыз көжені дайындап көрдім. Өте дәмді шықты. Тамаша. Ләйлім, сен қандай салт-дәстүрлерді білесің? Енді саламатсыз ба? Мен қазақтың көп салт-дәстүрін білемін. Айта кетсек, тұсау кесу, сүндет той. Тағы? Жалпы сендер отбасыларыңда қандай салт-дәстүрлерді ұстанасыңдар? Біз отбасымызда тұсау кесу, келін көру, тағы да басқаларды. Шілдехана қазақтың қырқынан шығу. Қырқынан шығару, ой тамаша, керемет. Қыз зату дейміз, беске бөлеу дейміз тамаша. Ал айым айта қойш, Наурыз көжеге қандай қоспаларды қостыңдар? Әжең не ұқсай ма? Не ұқсайды. Дәмі қандай екен, сіздердің дәмдерің қандай болады? Бізде ішіне айран, тағы да құрт, жүгері, және де сұлы, арпа, тағы да басқа заттарды қосамыз. Сосын сүрленген етті қосамыз, қазыны қосамыз. Тамаша. Ал Наурыз мерекесі сен үшін қандай мән мағына бер? Наурыз мерекесі менің ойымша ол ұлыстың ұлы күні дегенді білдіреді. Тамаша. Асхат, сен қазақтың қандай ұлттық ойындарын білесің? Асық ату, күрес, қыз қуу, тағы да басқа ойындар. Жамба ату. Өте көп қой, қазақтың ұлттық ойындары. Ал қандай ұлттық ойындарды ойнайсың? Мен өзім асық ату ойнаймын, күресемін. Жарайсың. Тамаша. Ал енді сенің ақындық қасиетің бар екен. Бүгінгі мерекелік біздің бағдарламамызда қонақтарымызға, көрермендерге арнап өлең жолдарын айта кетсін. Әрине. Жеті түрлі дән салып, дән татқызған, ақ жаулықты аналар пісірген, қасиетті көжесін ішетін, көктем келді ағайын, нұрын шашып ортамызға, нағыз қазақ тойлайтын, тіршіліктің тамырынан нәр жүгірткен, әр мұсылман қуана қарсы алатын, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Тамаша! Кішкентай жас ақынымыз. Ал, Қалим апа, жалпы тұсау кесу рәсімі туралы айта кетіңізші. Ұлттық тәрбиенің ең бір нақты жері ол тұсау кесу сияқты. Тұсау кесу, тұсау кесу енді баланың қазғасы басып, алдына ақ төсе, ала жіп есіп, ала жіп кеткенде ол ала жіп таптамасын біреудің деп, бісміллә рахмәр рахим ат болғанның белгісі, ата-ананың жоралғысы деп, үлкен атақты, үлкен әжелерге, соларға кесіледі ғой, солай тұсау кесу деген өте бір қазақтың ұлттық дәстүрімен баланың алғашқы қадам басқаны, тәй-тәй басқаны, ол тұсау кесе тойы өте қадірлі қасиетті деп ойлаймын. Тамаша. Майра апай. Тұсау кесуде адамды таңдап алады. Ана мынау адамға тұсау кестірмейді. Тұсау кесу деген ол бір үлкен той. Баланың болашағы. Және сол адам таңдап алады. Ана сәби соған ұқсас болсын деп. Иә. Енді өзіңіз жалпы ұқсас болсын деп енді ол қазір студияда болғаннан кейін қысқартып көреміз. Ал енді Майра апай, қазіргі уақытта қазақ сахнасына қаймақсыз. Осы уақытқа дейін қанша баланың тұсауын кестіңіз? Көп кесемін. Бүгінде, бүгін таңғы таңертең әлгі орталық музейге барып тұсау кесуім керек еді. Өкінішке орай үлгермей қалдым. Қазір бір балапан тұсауын кесесің. Жалпы шамамен Қазақстан бойынша қанша баланың тұсауын кесіп үлгердіңіз? Шамамен 50-ден асады. 50-ден асады. Санамаппын бірақ. 100-ге барып қалу керек енді. Жас күніңізден бастап.
тұсау кесуден бұрын маған аузына түкір деген көп болады. Мен айтам, тұсау кесу деген бәрі бар, арнай орталықтар ашылып жатыр. Мен сол ауызға түкіру деген орталық ашам бірге ойлады. Сол маған жиі сұрайды. Ал енді мен жаңағы бір қысқа нұсқа көрісу деген мейрам туралы. Расында да өте жақсы айтып жатыр бауырымыз. Бізде мынау батыс Маңғыстау мен Атырауда көрісу, сосын Шымкент жақта келіндер сәлем беру сол қалыпта қалып қойғанда басқа облыстардың бәрінде мүлде ұмытылған. Мен осы жолы жаңа өзенде Ақтауда болдым. Сол көрісу күні 14-ті. Сол 14-іне үлкен мейрам болды. Соның бәрін көзіммен көріп келдім. Мен шынында да өте керемет. Керемет, тамаша. Енді жалпы бүкіл қазаққа дарысын, барлық қазақ тойласын ресми түрде көрісу күнін. Ал аға, жалпы біздің қазақ халқы өте көшпелі болған ғой. Көшпелі болғаннан кейін біздің көп деген салт-дәстүрлеріміз өзінің алғашқы үлгісін жоғалтып алған. Ал тұсау кесу рәсімі сақталған ба? Осы күнге дейін қандай айырмашылықтары бар олар? Тұсау кесер рәсімі бізде сақталған, бірақ та заманға лайықтап қазір өзгеріске ұшыратқандығы бар. Мысалы, жаңа апаларымыз айтқан сияқты, ала жіпті есіп арқанмен кескен ғой. Сонымен бірге мынау тоқ шеппен кесу, сосын шөппен кесу. Тоқ шеппен кесу деген мынау болашақта тоқшылық болсын, молшылық болсын, мал бас өссін деген мақсатта. Сосын мынау шөпті есіп отырып одан жасау, шөпті үйкө көрсін, өсіп өнсін деген мақсатта. Дәл бірақ осының барлығын бізде кейбір тұсау кескенде үшеуімен қатар кесіп жатады. Негізінде әлгі қазақ соның біреуімен де кесіп жата береді, ол барлық шараны жасау емес. Сосын әлгі артынан қазіргі уақыттарда көптеген тойханаларда жасаған кезде міндетті түрде әлгі бір жерге ақшаны қойып, немесе бір жерге кітапты қойып, бір жерге басқа бір нәрсені қойып, соны қайсын ұстайды екен, соған қарай ұмтылған, ондай енді дәстүр бола қойған жоқ бізде қазақта. Дәл сондай бола. Ол әлгі заманауи өзгерген түрлері осында. Бірақ дегенмен де қызық сияқты сол. Ата-аналар ұмтылып, баласы домбырасы тойбай әнші болады деп, ақшасы тойбай мынау үлкен бизнесмен болады деп сөйтіп жатады. Кітап оқыса оқымыс. Иә, ол өзгерген түр, бірақ оның ешқандай зияны да жоқ. Шынымен әлгі сен сол кезде тұсауын кескен кезде домбыраны ұстап едің. Кеші болып кетесің. Боласың деп сол әлгі ата-анасының соған лайықтап ыңғайлап домбыра сатып беріп жатады. Сосын баласы өнерге қарай ыңғайланады ғой. Иә. Бізге хабарласқан көрмен бар екен. Эфирге қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Фурхат болады. Түркістан қаласынан хабарласып отырмын. Иә, тыңдап отырмын. Сіздердің эфирлеріңізді пайдалана отырып, барша Қазақстан халқын, рухани астанамыз Түркістан халқының атынан Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтасам. Ой, рахмет. Түркістан жерінен құттықтап жатыр. Ол жақта күн жылы шығар. Күн ыстық. Қонаққа келіңіздер бізге. Барамыз. Жолына пайдасыздар. Мереке құтты болсын, шынымен де барлығыңызды құттықтаймын. Ақ мол болсын, еліміздің жастар жылы бастауын алған, ұстатып келе жатқан жаңа жылымыз жаңа бастамаларға толы болсын. Сіздердің бағдарламаларыңызға сәттілік тілеймін. Барша қазақ елін бұл мерекемен шын жүректен Түркістан халқының атынан тағы да бір рет құттықтаймын. Ой, тамаша, рахмет. Майра апай, сіздің қонақжай студиямызға құтты қонақ болып келгеніңізді пайдалана отырып, жалпы студиямызға қазір кішігірім біздің бүлдіршінімізді алып келіп, тұсау кесу рәсімін өткізсек дейміз. Келіңізші, келіңіз. Келіңіздер, ортаға студияға өтіңіздер. Апа, бір қарай өтіңіз. Ал, біздің батырымыздың есімі Тұяқ. Тұяқтың бүгін ырымдап қазақтың майрасы тұсауын кесетін болады. Міне, балапанымыздың аты Тұяқ. Құтты болсын жаным, қазір қадамын. Тұсауын кескеннен кейін біздің Тұяқ шауып кетеді ғой. Ал, апамыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Балапанымыз жұлдызды балапан болсын. Халқына қызмет ететін, халықтың аузында жүретін балапан болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Алды қол соғып жіберіңіздер. Ал, қолдап қояйық, ал сізді. Қазір, қазір, қазір. Ал, кесті, құтты болсын. Қандай керемет. Ал, Тұяқ. Қалай жүреміз? Жүрейік. Қане жүреміз, қане. Қазір, қазір, мінекей, мінекей Тұяқтан қараңыз. Қаз, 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 қаз. Қандай керемет. Енді мамасына қарай жүреміз. Мамасына қарай қазір жүгіреміз енді. Міне қандай тамаша балапан жылаған жоқ. Тамаша ұлыстың ұлы күнінде, Наурыз мерекесінде. Өй жаным. Құтты болсын. Қандай Тұяқ деген азамат болсын. Қымбат көрермен, бүгінгі мерекелік эфиріміз осымен тәмам. Наурыз баршаңызға құтты болсын, ақ мол болсын, қайда барсаңыздар да жол болсын.
Бізден бірге болғандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Наурыз құтты болсын!